Ақтөбе облысында жол көлік оқиғасынан зардап шеккен жас спортшыларға мемлекеттен уәде етілген көмек көрсетілмеген. Темір ауданындағы тас жол апаты өткен жылдың соңында болған. Волейболшылар командасы жаттықтырушымен бірге қалаға жарысқа бара жатып, жолда аударылып қалған. Салдарынан бір жолаушы сол жерде қаза тауып, қалғандары түрлі жарақатын алған болатын. Толығырақ Айдос Мәлігұлының материалында. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккен жас спортшыларға үкіметтен көмек көрсетілмеген. Балалардың ата-аналары кімнен көмек сұрарын білмей дал. Екі бала ауыр отадан кейін мүгедек болып қалған. Шенеуніктерден уәде етілген материалдық көмек 6 айға жуық уақыт өтсе де әлі күнге хабар жоқ екенін айтқан аналар бейне жазба жолдады. Үш жерінен операция жасалып, бір жақ қолысын білегімен шынтағы сынып, бір жақ қолының оң жақ аяғының жамбасын. Қазіргі таңда баланың аяғында шифті тұр. Ол енді сентябрь айында алынады. Баланың 2,5 сантиметрге аяғы қысқарып, баламды қазіргі таңда мүгедектікке тағайындалып жатыр. Бүткіл жаңағы неден обследование өтіп келдік. Баламның алда әлі іш отасы күтіліп тұр. Желтоқсанда болған апат жеткіншектердің спорттық болашағына зиянын тигізді. Қазір оларға мүгедектік рәсімделуде. Балаларды емдеу және оңалту бойынша барлық шығындарды ата-аналар өздері көтереді. Төтенше жағдайдан кейін шенеуніктер жас волейболшыларды қиын жағдайда қалдырмаймыз деп уәде бергенімен әлі күнге қолдау жоқ. Бүгінгі күнде барлық балалар бақылауда. Үйде тек екеуі медициналық көрсеткіштер бойынша оқиды. Енді осы екі балаға мүгедектік құжаттарын рәсімдейміз. Бұдан әрі медициналық көрсеткіштер бойынша дәрігерлердің шешімімен облыстық 16 іс-шараларын ала алады. Белгілі болғандай облыс бойынша 38 балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде небәрі 9 мектеп автобусы бар екен. Қайғылы оқиғадан кейін ғана бюджеттен жаңа көлік сатып алуға қаражат бөлінбек. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайберген, Файмұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.